Қарт Қаратаудың етегіне орын тепкен Жаңақорған ауданында су тасқынынан зардап шеккендерге тиісті көмек көрсетіледі. Бұл мақсатта облыс әкімінің шұғыл шығындар резервінен қаражат қарастырылмақ. Ол жөнінде Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Көшербаев аудан тұрғындарымен кездесу кезінде мәлімдеді. Арнайы құрылған комиссия шығынды есептеуде. Тасыған су 30 үйдің ауласына кірген, нәтижесінде 10 шақты үй жөндеуді қажет етсе, 2 үй апатты жағдайда деп танылды. Жамаладин Әбілбашаров 2-ші топтағы мүгедек. Тасқын су оның баспанасының қабырғасына сыза түсіріп, іргетасын мүжіп өткен. Ауған соғысы ардагердің шаңырағы қалыпқа келтірілетін болды. Тезірек жаңағы қаражатын есептеп, актілермен заңға сәйкес, талабына сәйкес ұсыныстарыңызды беріңіздер, тиісті көмек көрсетіледі. Ал енді жаңағы айтып отырсыз, үйлердің бәрін онда зиян тиген 2 үйді су басып кеткен, сондықтан ішінде мүгедегі бар екен, оған жаңағы бюджеттің тыс мүмкіндіктерін пайдалана тұра тиісті көмек жасалынсын. А біздерге жаңағы актімен бәрін бітіргеннен кейін заңның талабына сәйкес ұсыныстарыңызды берсеңіз, қанша қаражат керек, бәрін шешіп береміз. Ол жағынан ешқандай облыстан көмек көрсетіледі. Тау суы жылғалап аудан орталығына кіріп келгенде тұрғындардың есеңгіреп қалғаны рас. Төтеннен келген тілсіз жауға төтеп бере алмай абдыраған жұртқа жөнді жауап қатпаған аудан әкімінің орынбасарына аймақ басшысы ескерту жасады. Сондай-ақ облыс әкімі аудан орталығындағы су шайған аумақтарды аралап көрді. Жұртшылықпен кездесіп туындаған мәселелермен танысты. Тауда қар көп өткенде көрдік. Бұл жерге жауынмен бұзылса, бірден еріп кетсе бізге тағы қауіп. Ол кезде мен жалғыз ағаштың суын беріп бұзамыз. Қазір ше енді айтып отырмыз ғой, мынау мұз қатып жақсы болды. Соған әйтеуір енді алдағы уақытта әйтеуір сіздердің жәрдем күтеміз. Анау арнаны лоток бар, лотокты жаңалау керек. Сол лоток бұзылды, 20 жыл болды. Келешекте мына осы жағдайды, қалыптасқан жағдайды болдырмас үшін мына жоғары жақтан таудың беткейінен осы келетін суды басқа жаққа арна арқылы жаңағы қазып, арна қазып инженерлік жаңағы система жасап, мына жақта сол төменгі жақта қандырал деген система, озерный система бар, көлдер системасы, соған жіберу, сол жұмыс жасалынып жатыр. Оңтүстікте орналасқан Жаңақорған ауданында алдағы наурызда ауаның температурасы жылы түседі және жауын шашын мол болады деген болжам айтылуда. Аудан орталығына қауіп жоқ, бірақ жайылма мен Бірлік ауылдарында сақтық шараларын күшейту қажет. Аймақ басшысы осыны тиісті сала мамандарына мықтап тапсырды. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда.